Аптап сықта жарығымыз өшіп, тоңазғыштағы азық түлігіміз бұзылып жатыр. Электр көзінің ескертусіз ажыратылуы тұрмыстық техникамызға да әсер етуде. Бұл Шымкентті зейнеткерлердің жан айқайы. Жалпы өңірдегі электр энергиясының тапшылығы мамандар жамбыл су электр станциясы қуат көзін шектеп тастауынан деп түсіндіріп отыр. Тақырыпты мәселенің мән жайын анықтап қайтқан тілшіміз сабақтайды. Ну пусть нас пожалеют хоть немножко. Ну что же это такое? Ну за что же нам такая кара? Посмотрите, во всех домах... Бұл Шымкенттегі Гагарин көшесі нөмір 28-ші тұрғындарының жанайғайы. Он шақты күннен бер көрген күніміз осы. Жарықтың жалп етіп өшуі үйреншікті жағдайға айналды. Тіпті түнде есік алдына кіріп шығуымыз мұң деп қариялар шағымданады. Жарықтың жырын айтып хабарласпаған жеріміз жоқ. Бірақ бірде біреуі тұшымды жауап қатпады дейді ашынған жұрт. Осы үйде біресе болады свет, біресе болмайды. Күніге мың жанып, мың үшін. Мына телевизорды көріп те қарқымаймыз. Жаңадан алған телевизор күйіп кетеді деп қорқамын да шынында. Мен азаннан кешейін жалғыз өзім отырамын. Телевизор болмаса ермек жоқ қой маған басқа. Холодильник ана жақта тұр, бір жанып, бір өшіп. Ішіндегі затымыз суға толып тұрады. Жалпы бір ғана оңтүстік Қазақстан облысы сағатына 530 мегаватт қуат көзін пайдаланады екен. Жаз айларында сұраныс одан да жоғары болады дейді мамандар. Қазір Шымкенттегі жылу тарату орталығы мен Шардара су электр стансасы сағатына бар жоғы 120 мегаватт жарық өндіріп жатыр. Қосымша 410 мегаватт қажет. Өйткені облысты қуат көзімен қамтамасыз етіп келген Жамбыл ГЭС-і бүгін түнде мүлде жарық беруді тоқтатқан. Жамбылская ГЭС, которая могла бы покрыть. Жамбыл су электр стансасы облысымыздың электр қуатына деген тапшылығын толықтай шеше алар еді. Дегенмен ол бірнеше күннен бері нөлдік көрсеткішпен жұмыс істеп тұрды. Бүгін түнде тіпті бізге жарық беруін тоқтатты. Сондықтан біз 3-ші жылу электр стансасы мен Шардара су электр стансасына қарап қалдық. Ал Шардараның өзі қоймада су деңгейінің аз болуына байланысты қуат көзін көбендіре алмай отыр. 3-ші жылу электр стансасының бір қазандығы жөндеуде тұр. Ол бар жоғы 80 мегаватт қана қуат өндіруде. Қазіргі ахуал осы. Облыстық жүйеаралық электр торабын басқару мекемесі бұл тығырықтан шығу үшін қажетті қуат көзін уақытша солтүстік аймақтардан алып жатыр екен. Егер Жамбыл су электр стансасы жуық арада іске қосылмаса, жарық тапшылығы бола береді дейді мамандар. Қанат Жүнісбеков, Нұрмахан Бекмұратов, оңтүстік Қазақстан облысынан.